Исәнмісіз турдан туры эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бәдірдинова бүгін программада. Эшсезлікні, хайыршылікні кимету, пенсияға жиынышыларына яңа хөнерлерге үйрету. Үлкен кішілер үшлей алмай екен, біз аларына үйретеміз, хәм олар өзінің қызмет хұқықларын сақлай. Халықны іш білен тәмин ету һәм социаль тармақта биылға нендей борышлар қойылды? Гүлнәр Сәйфетдинова тыңлады. Россия түбәкләрендә бензин бәясе арта. Хәзер уже почти 2000 саламны қолына бакым. Ул Татарстанга яныймы? Руслан Хсудинов белешті. Иғтибар, сізіне оқылы камера түшірен. Біздің мұнда 4 категория. Бірінші ол бизнесі пропавши. Әлмәтті жинайшыларына нешік ошықлыйлар. Филюзе Ахамедулина. Яңа йыл шыршыларын нинди язмыш көтә? Җәнәрлек прямо йылкыларын күреп. Хайваннарга азыкмы, әллә инде чүплеккә юлмы? Бу хакта Нияз Рахман. Эшсезлекне, хәйерчелекне, хезмәт хакы буенча бурычны кимету, пенсия алды яшендәгеләргә ярдәм итү. Республиканың хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгы быелга бурычларны билгеләде. Аңарчы узган йыл күрсәткечләрен бардадылар. Толырак Гөлнә Сәйфетдинова. Специалист отображается, что он должен сделать. Кайшан килген, нише сәгат булган, нәрсә эшләгән социаль хезмәткәр нормативларны үтиме. Хәзер моны җитәкчелек планшет аша күзәтә алачак. Также мы видим, как социальный работник передвигался. Система аша аның хәрәкәт итүен дә карап була, вакытны әрәм итмәссен, уңайлы маршрут та тәкъдим ителә. Татарстанда уйлап табылган бүген тәкъдим ителде. Технологияларның булуы яхшы, тик бүген бу өлкәдә башка проблема. Авылларда социаль хезмәткәрләр җитми. Җитмәгән авылларга без бик еш мобиль бригадалар белән чыгып китәбез. 2018 елда уртача хезмәт хакы 34041 сумга җитте. Минималь түләү яшәү минимумы белән тигезләште. Гыйнвардан ул 11280 сум булачак. Узган елдан демографияны яхшырту өчен социаль түләү кертелгән иде. Федераль акчаларны 6000-гә якын хатын-кыз алса, республика бюджетыннан авылда яшәүчеләргә бирелә торган түләүне 2000-нән артык әни кулланган. Инде бу елдан пенсия алды яшендәге категория да барлыкка килә. Аларга беренчедән бөтен льготалар, нинди льготалар пенсионерларга бар, республика тарафыннан каралган мониторингны алып барабыз, эшлиме ул кеше, эшләмиме, ничек, нинди аның проблемалары бар, без аларны укытабыз, кемгә нинди эш бирүчеләргә нинди кирәк. Узган елгы коллегиядә төп бурычлардан формаль булмаган мәшгульлекне киметүне атаганнар иде. Нәтиҗә бар. Опыт республики. Татарстанның формаль булмаган хезмәт базарын киметү буенча эшен үрнәк итеп куеп була. Быел гына да 30000-дән артык хезмәт килешүе төзелгән. Алар хәзер дә гамәлдә. Хезмәт хакы буенча бурычлар проблемасы да һәр коллеги Егейде күтәрелә. Бүгенгә предприятиеләрнең хезмәткәрләре алдында 80 миллион сумлык әҗәте бар. К руководителям предприятий, имеющих просроченную задолженность по выплате заработной платы, особенно тем, кто ее скрывает, я прошу применять самые серьезные меры воздействия. Необходимо ситуацию с выплатой заработной платы держать на контроле. Бүген республика хөкүмәте белән бөтен дөнья банкы арасында хезмәттәшлек турында меморандум да имзаланды. Аның нигезендә социаль ярдәмне камилләштерү эш алып барылачак. Быелдан хәйерчелекне кимету пилот проектында катнашучы Татарстан дөнья тәҗрибәсен өйрәнә. Республикада керемнәре яшәү минимумыннан түбән булган 300 меңгә якын кеше исәпләнә. Ярлылыкның сәбәпләрен анализлап, аз керемлеләрнең санын кимету, ихтыяҗларыннан чыгып, ярдәм күрсәтү күздә тотыла. Гөлнәр Сәйфетдинова, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. 92-нің литры 80 тиенге, 95-нікі 1 сумға. Россия төбәкләрендә бір-бір артлы яулыққа бәйе арта. Күрші Башқұртстан белән Саратовта бу айрыша нық сизеләделер. Татарстан тулысынша әлеге ташқынға қушылмады, әмә кайбер АЗС-ларда күршілерден қолышмайлар. 36 станцияда бәйені көтеріп үлгірәләр. Алға таба нәрсә көтәсе? Руслан Хысындинов ашықлады. Дизельное топливо 45.30, 95-й 43 рубля 90 копеек, 92-й 40 рублей 50 копеек. Казан үзәгендәге бу ягулык станциясендә әле бәяне күтәрмәгәннәр клиентларны югалтасылары килми. 18-й год был очень проблемным. 2018-й ел бик катлаулы булды. Бәя артуга биржа сәбәпче. Әлегә хакларны күтәрергә җыенмыйбыз. Арту ягулыкны күпләп сатучыларга бәйле. Әмнә трасса олы юллардагы станцияләрдә иске бәяләр иске елда калган.
Рост колоссальный, и с каждым месяцем, мне кажется, повышение и повышение. Бен ярым гасалайды, а нас ему джидеес. Хазыр уже почти 2000 гасалам на полном баку. Не до такой степени, чтобы я обращал на эти копейки внимание. Бүгін Татарстанда 900 яғылық салу станциясы, 35 нефть базасы бараларға 200 кіші хужа. Шулар арасындағы 3 зор компанияға базардағы 45% яғылық салу станциялары қарай. Ел сайын республика 2,5 миллион тонны яғылық қолана. 2019 жылда бензин бейелерінің артажағын декабр ақырында оқфаразлағанлар еді. Ол НДС-қа бәйлі де білгішілер. Узған елгі қабыл еткен документларда язылған еді, что 1 январдан бензинның бейелері 1,7-8%-ға артажақ деп январ айында. Көп округларда, біздің регионларда шул тиреде бәя арта башлады. Мисал үшін Саратов өлкәсінде 95-лі бензин 45 сом 70 тиен тұрса, 92-лі 42 сом 20 тиен, Уфада 95-лі 43 сом 50 тиен, Самара, Пенза шәһәрләрендә яғылық 60-80 тиенгә күтәрелә. Татарстанда да шул тиреде булырга мөмкин. Любой хозяйственный субъект бензин НДС артканга карап кына 1,7%-тан да күбрәк артырга тиеш түгел, аны яғылық станция хуҗалары үзләре билгели. Россиядә 31 мартка кадәр яғылық бәяләре артырга тиеш. Аннан соң бәяләр үсәрме, анысы инде инфляцияга һәм бензины күпләп сатып алу бәясенә бәйле булачак. Руслан Хусынов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Ихтибар сезне акыллы камералар төшерә алар, кешенең йөзен зур төгәллек белән ачыклый ала. Мондый заманча җиһазларны тәҗрибә рәвешендә әлмәттә урнаштырганнар. Бәйрәм вакытында алар аша 10 ай эзләгән 2 кешене тоткарлыйлар. Әлегә бу технологияны җинаятьчеләрне табу өчен генә кулланалар. Әлмәттәге тәҗрибә үзен акласа, аларның республика буенча барлыкка килүе дә ихтимал. Біздің мында 4 категория. Бірінші ол безісте пропавшы, екінші преступниклар. Қазір бұл программада шундай 42 кіші бар. Бір ой ішінде ақылы камералар аша 2 миллион 600 мың кіші өте. Оларының икісі жинаячілер болуын ашықлайлар. Бұл система ұзған елдің декабр айынан шыңлап ішілей башлады. Үзіленуші 6 кішінің фотосуреті тәуіл келді. Оларының икісі роста еді. Әлбәтті бұл программа суретіні 100% бермәске, хәм туры да килмәскә мөмкин. Программа 75% ошашлык тапса, шундук полицияга хәбәр җибәрә. Әлмәттә хәзер 44 камера куела. 2018 елда камералар урнаштыру буенча эш дәвам ителде. ЭЛМТ министрлыгы бу яктан безгә финанс ярдәме күрсәтте. Тагын өстәмә 20 камера урнаштырылды Әлмәт районында. Олар махсус аналитик программаға тұташтырылған. Ол кіші езін шақты түгел ашықлы. Баш кейме хам көзлік кейіп та қошып болмай. Келешекте бұл системаны мәктәплерге қойып, ата аналарға бала оқырға келмеген ұшырақта шунда оқ хабар саларға жиын алар. Камера болса да, хәрбір кішіге камера хам полицейске қойып болмай. Ләкин максималь рәуіште халықны қолашылау мүмкіндігі болар деп ойлаймыз. 2019 елда район жетекшілігі тағын 100 шындай камера қойарға планнаштыра. Финанс ярдәмне жерлі ұшмалар көрсетешек. Әгер де бұл камералар өзәрін көрсетсе, ол шағында әлігі система бүтін республикада да шли башларға мәмкен. Әлмәт районынан Филиза Хамидуллина, Ирек Хабибуллин, Яңа ғасыр каналы. Солқындар шигіне Татарстанда күн жылына шақ деп хабар етті синоптиклар бұл республикаға Италия циклоны келіблен бәйлі. Аны енді елларда күттелер. Әліге Татарстан территориясында Қазақстаннан келген солқын хауа ағымлары хакимлік еті. Бүгін ертегі температура 11 градусқа қадар түші шек, ә отна ақырына қадар солқындарының күші небары минус 7 градусқа қолашақ. Қазан урманнарынан жиылған пышырақ қуарыны көлге ташылар. Редакцияға башқаланың дәліне бестесінде ешөшілер шулай деп мүрәжәғат етті. Жәйінанда бауалар су қиына тире яқты ешөшілер балықты та дейлер. Қуар ташу үшін бұрын үшіннан да законлы мәхәміне үшін қуарыны шында ауқ үріту пунктларына елтмелер. Рани Абдрахманова шықлық кіртті. Балықшыларының яратқан урыны балышаға су қиынырға да ері екен бұл көлге. Загажуть, как бы его жалко было совсем. Аны пышыраттырасы келмей, әгер Худай үзі қуар яудыра екен, бұл нормаль көренеш. Тек пышырақ ташу, бұл бетінде ағулау. Әлігі сулық 15 жылға білік барлыққа келген. Узған ғасырда мұнан балшы қалғанлар. Шықырның бірлішін көмелер, ә қалған жеріне су жиыла. Жәйкіні әлігі көлінің тереңлігі 8 метрға қадар жетем. Әқышын көргеніңізше, керісінше ол 8 метрға биігірек. Мұның себебі Қазан урамдарынан жиылған пышырақ қар. Қарыны 7-8 ел ташыларды бесте қалқан. Бұйыл қышта ек машиналарының тұқтап тұрғаны йоқ. Әмақсус техника қызметкерлері бітінлей білмемішке салыша. Просто присматриваю. За техникой? Да.
А что там организация сработала? Организация, не знаю. Чынықта барда башқа оша болып шықты. Қазан шәһәрі башқарма комитеті мүрәжәғаты бойынша республиканың экология министрлігі қорны уақытлыша орнаштыру үшін әлігі урынны белгілеген. Дәулет су объектлары реестрында бұл урында сулықлар регистрация өтмеген. Шул есептен бұл урынны біз уақытлыша қорны кірту һәм орнаштыру мүмкін деп қарадық. Бұл урынға күшлі қар яуған ішрақларда қар кіртілі, һәм инде қыш біткен вақытта бұл орыннан қарны тиешілі орынға шығарашақлар. Демек, сәбәбі мақсус пунктларының шул қадар көп қарны әретірге үлгірмәуінде. Бүгін Қазанда шундай 6 пункт ішілей, аларға барып жетірге үлгірмәген қарны уақытлыша баш қаланың 8 мейданында сақлайлар. Рәне Абдрахманова, Андерсен Тальцев, Яңа ғасыр каналы. Тек мұнда бір сұрау қала, бір кетіріп ташылған қарны кім яңадан тиеп, үріту камераларына елтешек, әм бұл үш үшін кім түлейшек. Қарны көл ярыннан шестар шығару мәселесіне біз әлейленіп қойтырбыз. Әлігі орынны экологлар бестеде шәуішілер бізге мүрәжәғат еткеннен соң текшірді. Сіздің де яңалықларығыз болса, оларыны WhatsApp аша 898-74-20-01 номері бойынша жіберіңіз. Хабарларыңызды жазып қалдырады аласыз, фото салсаңыз да бола. Шулай ук видео жазма біріктіруге мүмкін. Башқа яңалықларға бүгін Қазанда шыршыларына қабыл ету орындары ішілей башлады. Узған елны шул рәуішілі 1 тоннадан артық ағаш жиып, аны фермерларға тапшыралар. Биылғы шыршылар Юғары Аслан білән Биік Тау кәжелері тоғарағына әлігешек. Әлігі әлдірмеш кәжелері пішен күшесе қори оласа, енді яңайылар ұзу білән тоғарақларында шыршы ұлыслары барлыққа келешек. Соқалбайлар үшін ұл бәйрем ризығы файдалы да, сөтіні де тәмлі еті. Витаминлар үшін бізге елкі бік әйбет болыр енді. Кейтерселер бізге язға шайы дейтірі әкірінләп берерік витамин орына. Ә, шыршыларыны ауылға Қазаннан кетірәләр. Яңа ел тамам, шүпліклер тұлы, олар янашасында енді бәйрәм шибәркәйі шыршықайлар да барлыққа келе башлады. Фучи құрамында енді мұна бірсін шулай шығарып тауатқанлар. Қазанда шыршыларына 2 кілораттан жиялар қатты башқылада белгіленген 2 шундай орын да бар. Ғадыл күті ұрам 163 үртеншасында тірі шыршыларын жиюші мұнашу шындай мақсус контейнер орынаштырғанлар. Енді бүгін ғинуарының ұнысы яңа елға кіргенге шоқтай уақыт ұзды. Әлекен береге әліге шыршыларыны кетіріп ырғытушылар көрінбі. Контейнер бұш көресін қолық ешіл шибәркәлер білен әліге айырлышырға тілемей. Тоғын бір жиы орыны ол жиңу проспектында орнашқан сәуде өзәгі енәшесінде. Мұнда шулай ұқ мақсус контейнер орнаштырғанлар. Прошлым ғаду нам удалось собрать больше тонны, то есть 1300... Узған елді біз 1 тоннадан артық шыршы жидық. Бұйыл ұлтағында көбірек болыр деп ойлейбіз. Әлігі ұлысыларыны біз Бейіктау хәм Юғары Аслан районы фермер қожалықларына кәжелерге жіберешекпіз. Соңғы елларда халықның да шыршыларға қораты қорашы өзгерді. Біреулер қызғанып, ясалманы алса, екіншілер орамға шығарып атушыларына тәңкейтілей. Ясалман шыршы. Нанишин, Тем более, меня жалко. Жанерный прямо елкаларын көріп. Урамға ташларға ярамай, запарыққа елтерге керек. Специально орналар бар, шындай етіп қойарға, шындай салырға керек. Башқалада шыршы жүйші контейнерлар әлі ғинуар азығына қадар тұрашақ. Ешіл шеберкелер мұнда іске яңадан сын шақты артыр деп көтілі шөплікке көтеріп шығушылар ұнытмасын. Алғысыларының бейіктеу кәжелері зорғып көті. Нияз Рахман, Вероника Гайнединова, Рамзил Гарипов, Вадим Ларионов, Яңа ғасыр каналы. Сіз Татарстан хабарлары тапшыруының тіп шығарылышын қорысы солдағы минутларда. Тезден Татарстанда өзіншәлікті кибетлер барлыққа келерге мүмкін. Сатушысыз товарларын сату үлкесінде. Бұл жаңа технологиялар. Байлықлары неден ғибарат? Алексейск районынан Руслан Сынжинов. Тимір аяқта желдіруші үлкенлер. Прямо бүтін тәннәр жәйіліп кетті. Бүтін қоллар, аяқлар ішіде. Ой, ешті болып та тимір аяқта ұстау шуы үшін ненде сифатларға ие болырға керек. Сырларыны Шылпан Қасымова шешті. Бұл Татарстанда өзіншәлікті кибетлер барлыққа келерге мүмкін. Озық тілікні күн күріш керек ярақларын сатушысыз алып болашақ. Сәуде системасына бұл яңалықны Татарстанның қолданушылар жәмғияты кіртмекші. Әйберлерді код кибетте карты білән төлеу мүмкінлігі видеокамералар орнаштырыла. Республикада модульді кибетлер саны нешеге жетешек? Руслан Хысындин материалы. Хлеб у нас это очень вкусный. Кімдір екмек, кімдір жилек жеміш сатып алырға ашыға. Жаның тілеген товар бар дейді ауыл халқы. Керек екен ризықтарын заказға да алып қайталар. Хлеб нравится.
Вкусный очень. Валентина Арсеньева сатучы булып, 35 ел эшләй, җылысуы бәдрәфе булган кибеттә беренче тапкыр кеш куямдый. Магазин, конечно, здесь удобненько. Кибет бик уңайлы җирдә урнашкан, якты да, җылы да, эшләргә бик рәхәт. Левош авылында 300-гә якын кеше гомер кичерә, кибеттә ассортимент саны исә 1000-нән артып китә, бирдә азык-төлектән тыш көн күреш кирәк яраклар да бар. Мисал өчен, орлыкларны күптән сата башлаганнар. Бу кибеттә без халыкка төрле яктан хизмәт күрсәтергә тырышабыз. Шулай ук беренче чиратта үзебез җитештергән продукция бик әйбәт үтә. Шулай ук ипи пешерәбез, колбаса сыхыбыз бар. Татарстанның 53 авылында соңгы 2 елда модульле кибетләр ачыла. Быел тагын 22 заман шасы төзелергә тиеш. Аларның 1-2-се бик үзенчәлекле. Алар кибетчесез эшләячәк. Һәр әйбердә код, карта белән түләү мөмкинлеге, видеокамералар сәүдә системасына бу яңалыкны Татарстанның кулланучылар җәмгыяте кертмәкче. Бу кибетләрдә сатучысыз товарларны сату өлкәсендә. Бу яңа технологиялар, буларны да без үзебезнең өлкәдә кулланырга тырышып карыйбыз инде. Менә шул өлкәдә программистлар да эшли. Татарстанда авылларны 5 ел элек кибетле итә башладылар. Элек кичкенә авылларга автолавкалар килсә, соңрак модульләрен ашарга тотындылар. 2019 ел гомумән сату өлкәсендә революция ясарга мөмкин. Алексей Скраиннан Руслан Хусендинов, Рәмзил Гарипов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Тузган тарактан жилы яңа йортка бу кышны Яшелүзән шәһәрендә гаварияле йортларда яшәгән кешеләр яңа фатирларда каршы алды. Алар Тузган тарак программасы буенча иске фатирлар өчен компенсация алып, ипотека сайладылар. Без шундый гаиләләрнең берсе шанскерлар белән очраштык. Ул пенсионер, электрик двигательләре рәтләү буенча үз эше бар. Бу программадан ул канәгатьме? Яңа фатир искесеннән нәрсәсе белән аерыла? Озер Шаймардан күреп кайтты. Ну вот, переехали мы вот в эту новую квартиру из старого жилья, которое попало по аварийке. Александр Шанскийның яңа бер бүлмәле фатирга күчкәненә әле 1 елда юк. Монда ул тормыш иптәше белән яши. Вот здесь на батареях стоят очень удобные вещи. Можно тепло прибавить, убавить. Там индивидуальный узел учета стоит. Йортка күченгәндә ул тулысынча әзер булган. Идән белән түшәмне генә алыштырдым ди. Просторная, светлая. Вот сами видите, какой кухонный гарнитур поставили. Яңа фатирына соң без аның иске йортына юл тоттык. Монда бар да җимерек, ишек тәрәзәләр ватылып беткән, диварлар ярылган. Менә бер ел элек кенә Александр Шанский шушы фатирда яшәгән булган. 30 ел буе. Ностальгия сейчас нет? Да нет. Я, в принципе, доволен, что в новой квартире жила. Поработаю. Ипотеку выплачу. Айырма җир белән күк арасы. Моның өчен Александр иске торак өчен компенсация ала һәм тышлы бәядән ипотекага яңа йортка күчә. Пенсиядә шул вакытта электрик двигательләрен төзәтү эшен оештырган Александрга бу зур чыгымнар түгел. 11 020 рублей за наши старые квадратные метры. Миңа иске фатир өчен квадрат метрына 11 020 сум компенсация бирделәр һәм 28 500 бу фатирны алдык. 7% ипотека. Монда бар да бар, кибетләр дә, автовокзал да, тимер аякта шулар өчен ябык шугалак та янда гына. 40 яш булса, 2 бүлмәле фатир алыр идем. Яшел Үзән районында 300-дән артык йортның авария хәлендә дип таныган иделәр. Анда яшәүчеләрнең берлеше яңа фатирларга күчте. Соңгы 5 елда гына да Татарстанда 8070 йорттан 20000-дән артык кеше яңа тораклы булган. Бу эш алга таба да дәвам итәчәк. Яшел Үзән районыннан Айза Шаймарданов, Ренат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Шалыда яшәүче 1 яшьтә 2 айлык Регинага ярдәм кирәк. Табиблар аңа спиналь мускул атрофиясе диагнозы куя. 10 мең кешедә бер очрак күзәтелә. Мондый диагноз белән бала гәүдәсен тоталмый. Аны Израильдә дәваларга вәгъдә итәләр, тик ул бик кыйммәт. Гаилә миһрибанлык кешеләр ярдәменә өметләнә. Регина сәламәт бала булып туа. 6 аена кадәр табиблар аның үсешендә тойпылышлар күрми. Тик үсә төшкәч сабыйның үрмәли утырып тора алмавы ачыклана. Бик күп хастахана юллары таптаганнан соң диагноз куялар. Безнең шер спинальная мышечная амиотрофия дип атала. Мондагы табиблар, Россиядәге табиблар ул шерне терелтеп булмый диделәр. Без бу шерне интернеттан эзләй башладык, бәлки кемдер терелгәндер дип. Һәм Израильдән безгә ответ килде интернеттан. Мондый балаларны алалар, мондый балалар белән эшлиләр, терелтәләр. Һәм ул дәвалау ысулы спинраза дип атала. Яшь гаилә Резида һәм Ринат Аптиевлар кечкенә кызлары белән булдыралган кадәр үзләре шөгыльләнә, тернәкләндерү үзәгенә дә йөртә башлаганнар. Без шушы тупта упражнениялар ясарга тырышабыз, ләкин Регинның шире белән ул бик тиз ара. Мондый диагноз куелган балаларның баш мие яхшы эшли. Регина бар нәрсәне аңлый һәм аңлата ала, диләр якыннары. Без шулай Регина белән ике уйнап утырабыз, мин бик аның сәламәтлеген телим. Ул безнең шундый бердән бер бәләкәй генә сеңлебез.
Регина өз ояклары біле отлау түгіл тірексіз утыра да олмай. Алайда мен шушы ойыншық машинасын да ерігі ерота. Бу аурудан дауалану ишроқлары бар. Тек оның үшін ғойлеге бірінші ширатта Израильге барырға керек. Анда текшеренугіне де 750 мін тұра. Әді олану үшін миллионлаған сумнар керек. Ол препарат бик-бик қиымет тұра. Ол 6 укол керек, еліна 45 миллион тұра. Андай сумманы біздің башқа да кірмей ол. Құпмейкенліге айты бітіргісіз. Лекен бір неде шлемеші отқаншы, біз бәлкі жиялыр біз деп ойлайбыз. Осы мұны бәлкі біздің елімізде бейбет кішілер ұшырар, болышырлар. Ғойлеге кішкене Регинаға ердем ету үшін әтиянесінің телефон номері экранда. Хисап шотлары телефон номерына бейленген. Шынды үмітлер білен кішілерге мұражағат етем. Бәлкі біздің ешітіп бізге болышырлар еді. Ел білен тұтынғанда томшыдан күл жиыла. Әліге соңғы үміт үзілмеген. Шаныш бар. Шаладан Ильшат Айыпов, Рамиль Закиев, Яңағасыр каналы. 80 яшта болуына да қарамастан темір аяқта жилдіре. Шалыда яшаушы Рәудет Ғымәров темір аяқларын бірінші қызмет хақына сатып ала. Хәм 65 ел дауамында қыш сайын шуғалаққа шыға. Темір аяқлары хаманда шул, вазелин сіртіп, қойрап қына тұра олаларыны. Темір аяғы білен бір яшта болған яш көңілі үлкенлер білен Шылпан Қасымова танышты. Рәудет Ғымәров темір аяқта шуарға яштан ұқ ирәне. 80-ні толтырғашта ғымірлік юлдашы оңа туғыры қызмет еті. Өзі де шанышлы темір аяқларын яңаға олыштырға жиынмай. Рәудет Ғымәров ішілігі әйләді туа, әтесі соғышта халек бола, әнесі жиді баланы ояққа бастыра. Шуңа ол тез ұлығая, бары өз күшіна тоянырға тұрып келі. Спорт білен шығырләнірге ярата, бигірек те темір аяқта шуы жәлі бейтаны. Енді қызын да ұнығын да ереткен, ұнық шығын да темір аяққа бастырған етлей. Конькида шуғанда, прямо бүтін тәннер жәйіліп кетті. Бүтін қоллар, ояқлар ішіде, значит, ну, юрек ішіде даже. Қарайсың шетке, и барасың, ну, как жүзесің кібік. Темір аяқны сақлау қағидалары ғады дейді Рәудет Ғымәров. Бұзға шығар алдынан езлерін қойрарға, сақларға құяр алдынан вазелин сүртірге. Бұзда шуышылар оңағына сықланып қалмай, темір аяқларына да қызыға. Молодцы, дай бог им здоровья, пусть катаются. Это очень здорово, это очень здорово. Я сейчас с ним встретился, он катается, молодец. Темір аяқта еріге ерендірге неше еште дасының түгілдей Рәудет Ғымәров ең мұқимы тілек болсын. Ақтом не ықтау, Елена Таша, старшая сестра, или кто привез мне? Темір аяқта шуышы үлкенлер Россияда да бек көп. Мәселен, Иркутск үлкесі Байкал ауылында яшаушы Любов Мариходова. Оны Байкалның ғырурлығы деп ертелер. 80 яшлы қаным 1943 елда шыққан итікке кейлі тұрған темір аяқларында жилдірі. Шилабы үлкесінде яшаушы Ғабдулла Амирханов та яшына қарамастан рекорд қоя. Хәтті яшлар болдыра алмаған көнігулерін де жеңілдік білен башқара. Бабайға бұл сарайына еру үшін ғұмырлік абонемент бөле кеткендер. Рәудет бабайның темір аяқлары 65 жылылік олына. Ғұмымен бұл жаланмалардың тарихы 3000 ел. Қабилелер қойуан секлерін ояқларына бейлеп шуа башлай. Сыңырақ Голландия халқы оғашқа темір қойып, қойыш білен ояқ киіміне бейлей. Саяхаты барышында оны Петр бірінші көріп ала, хәм Россия қалып қайта. Шылпан Қасымова, Мария Файрушина, Ленар Султанов, Яңағасыр каналы. Әлігі сағатқа жүнді мәлімет спорт жаңалықларын менің коллегам Елдар Сафиулин жеткірер. Елдар, қайырлы кеш. Қайырлы кеш, Айгел. КамАЗ мастер командасы оңышылары неше керек? Дакардың үшінші этабы артта қалды, һәм КамАЗ мастер командасы бірінші орынды сақтап келе. Олға табадаларға оңышылар тілеп қаламыз. Спорттағы бұл һәм башқа жаңалықлар турында қысқа рекламадан соң дәвам етербіз. Яңағасыр каналында ғана қаламыз. Иғтибар! 13 февральдан 24-тіне қадар Мұнча Таржи Страды театры Базанда! Уникс концерттар залында тілсіз ауыз деген үр яңа тамашасын көрсәті. Біздің тамашаларда қабат көршек! Белкада юмарт каникулар. Бары тек 13 ғинуар күні тун, қайры тун, қышқы пәлтелерге 50% тоштама. Белка, Татарстан жиде. В автоцентре Марка на Чуйкова летние цены на автомобили Nissan. Успейте взять свой Nissan по цене прошлого лета. Звоните 4-5-3-1. В компании Screen распродажа жалюзи. 245-15-05. Бұл күндерде автомобиль спортын яратушылардың төп иқтибары Дакарда. Халықара ралли марафонның үшінші табыннан соң да Татарстан КамАЗы финишқа бірінші келіп жетті.
Андрей Каргинов экипажа барлық күндәшләрін орта қалдырып, жиңуен бәйрәм итте. 331 километр дистанцияны ол 4 сәғәт 26 минут 49 секундта өте. Икінші шінші орыннарда да КамАЗ мастер командасы өкілләрі. Дмитрий Сотников лидердан 4 минут 30 секундқа қалыша. Эдуард Николаев ойтапта финишқа 3-ші болып келсе де, екі автомобильдер классында ғылыми көрсеткішлер бойынша 1-ші орынны соқлап келе. Олдағы мақсус участоктағы сынауда узғанынан кем болмайшақты ұйыштырушылар. Қуатлаулы ұзыш елінің ұзындығы 313 километр. Узышлар койдағына болмасын, қымдамы, қордамы татарстанлар олдың ғылықтына бермей. Бұл күндерді Удмуртияда узған қышқы трек ярышларында республика спортшылары пьедесталға көтерілді. Татарстанлар Дакардағына түгіл башқа узышларда да призерлар рәтінде бұл күндерді Ижевск шәһәрінде қышқы трек узышлары өтті. Удмуртия чемпионатының бірінші табындағы 4 әйленіштен соң 13 қатнашшы арасында 2 спортшы 2-ші орынға дәғу ақылы. Икісі де Татарстаннан Олег Жаворонков һәм Рәйіс Миңниханов. Күмеш медаль иесі үстәмә бір әйленіштен соң ғана ашықланды. Уңыш Түбән Кама узышшысына айылмайды. Дәрвишләр бистәсендәге ракет стадионында бик әһәмиәтле уен уза. Онда Қазан һәм Мәскәү командалары туплы хоккейда осталыкларын күрсәтә. Бу уңайдан әлеге спорт төренең легендлары Қазанға җыелды. Спортта жеңу яулаушыларына зурлап каршы алу күркәм ғәдәт. Хоккей ветераннарын Темірдей вокзалында тантаналы рәвештә кабул иттеләр. Әлеге спортчылар заманында СССР чемпионатларында һәм дөнья күләм ярышларда кубок алтын медальләр яулаган. Спорт был номер один. Туплы хоккей иң якын спорт төре. Без балачакта һәр вакыт урамда, табигатьтә идек. Кыш көннәрендә хоккей белән шөгыльләндек. Командалар булмаса да, һәрбер ишек алдында үзебезнең спорт мәйданчыклары бар иде. Барлык хоккей ветераннарының да буздагы уңышларында тренер Василий Трофимовның тырышлыгы зур. Аның тууына 100 ел. Мин Василий Трофимов ярдәме белән эшләп киттем. Ул миңа дөрес юнәлеш күрсәтте. Бөтен Россия күләмендәге Динамо спорт җәмгыятенең 95 еллыгына багышланган очрашу Дәрвишләр бистәсендәге Ракет стадионында уза. Әлегә менә шундый яңалыклар ди. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Спорт белән шөгыльләнегез. Сәламәт тәндә, сәламәт акыл, исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һава торышы чыгарылышы. Республикабызда һава шартлары турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганишесе Данил Мастер компаниясы сезне яңа ел белән котлый һәм шул уңайдан аш бүлмәсенә 20% ташлама бүләк итә. Данил Мастер Казан шәһәре Востани урамы 23-нче йорт адресы буенча рәхим итегез. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якынча болытлы һава, температура 13 градус. Республикабызда төнлә дә, иртән дә кар явачак. Көндезге сәгатьләрдә урыны белән кар бураны көтелә. Аязганда 24 градуска кадәр салкын. Ә төн якынча температура 13 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзелә, Менделеевскийда шулай ук яуын-төшемле һава торышы булачак. Урыны белән көчле җил. Шимбә көнне циклон тәсирендә температура күтәрелә, яуын төшемнәр арта. Ә җомга көнне төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта болытлы һава, җил көн яктан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә болытлы һәм карлы булачак. Температура 11 градуска кадәр. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта иртәнге сәгатьләрдә кар явуы көтелә. Температура 12 градус. Халық сынамышларына шансак, түнле хавада йолдызлар көп болса, салқын күттілер. Иң мұхиме салқын жерлер көңілігізіні үшітмәсін. Шылай ұқсызның иқтибарыңызға тағын бір файдалы мәғілімет. Хава тұрышы шығарылышының иғанешесі Фарамты клиниксы. Термекс Израиль аппаратында ауыртусыз һәм операциясыз аденома білен простатитіні дәуалайлар. Телефон 292-66-77. Клиника ФармТ. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292-66-77. Артрит, артроз, грыжа, операция. Стоп! Никаких крайних мер. При любых заболеваниях позвоночника или суставов сразу же обращайтесь к специалистам клиники «Доктор Ост». Здесь лечат самые сложные заболевания опорно-двигательного аппарата без боли и операций. За ваше здоровье отвечает команда высококлассных врачей, новейшее оборудование и комплексный подход в лечении. Приходите к нам. Убедитесь, что вернуться к полноценной жизни – это просто. Доктор Ост медицина үзәге операциясыз һәм протезсыз умыртқа бағанасы һәм бунар белән булган проблемаларны хәл итте ярдәм итә. Заманча технологиялар ярдәмендә үз эшенең осталары сезгә тулы канлы тормышка кайтырга булышырлар.
Башкала высквозанда кары явашак. Температура 12 градуска кадер. Күн яктан урташа тезлікті жел. Атмосфера басымы түрекіміш бағанасының 756 мм тәшкелейді. Хаваның шағыштырма жадымлылығы 60%. Күндізгі сағатлерді магнит дауылы күтілі. Сәлеметлігізін сақлағыз. Шулай ұсызның иқтибарыңызға тағын бір файдалы мәғлімет. Татарстан Республикасы мүсілманнар диния нәзіреті қоршындағы халял стандарты комитеті контролінде шығарыла тұрған халял продукция жетіштіруші жауаплылығы шекленген жамғыят дұслық итішкерту предприятиесі сізге Эконың яңа линейкасын шулай ұқ сәлемет сөйдә маркасы астында шығарыла тұрған премиум класс ішләнмелерін тәқдим етеді.